Бәріңе сәлем. Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Алдағы 5 минутта қозғалатын негізгі тақырыптар. BlackBerry-дің кейбір қызметкерлері орындарын босатты. Ойын және жаңа өмір. Сандық ойын арқылы көзді қалай емдеуге болады. Бақылау орнату. Ақштың арнайы қызметі аясында тағы дау. Торстен Хайнц BlackBerry компаниясындағы орнын босатқанын білеміз. Лауазымға жаңа адам тағайындалып, компания үшін жаңа даму кезеңі басталды. Яғни одан басқа бірнеше басшы отставкаға кеткенін айту керек. Олар бас операциялық директор Кристиан Тирмен, маркетинг бөлімінің басшысы Фрэнк Бульбен. Екеуінің де компанияда қызмет еткеніне бір жыл болмағанын атап өту керек. Джон Чен бастаған ауыз түйіс осымен аяқталар емес. Сөйтсек бас есепші Брайан Бидулько үшінде жаңа жұмыс іздеуге тура келеді. Белгілі болғаны, ол жыл соңына дейін кеңесші қызметінде болады. Мұндай шара өтпелі кезеңді оңай еңсеру үшін қолға алынған. BlackBerry-дің жаңа басшысы бұл қадамын түсіндіруден бас тартты. Алайда оның айтуы бойынша, қазіргі уақытта негізгі күшті Алпауыттың басты өнімі мобильді құрылғыларға шығаруды жұмылдыруға жетті. Бейне ойындар адамның көзіне кері әсерін тигізетінін мойындау керек, бірақ мәселеге бір жақты қарауға болмайды. Сөйтсек, ойынның көмегімен керісінше көздің көру қабілетін жақсартуға болатыны туралы белгілі болды. Джеймс Баха көру қабілетіне оң әсер ететін виртуалды сәт технологиясын қолдануға болатын краудфандингті жобаны қолға алды. Осы ретте пайда болған ойындар көзі нашар көретіндер үшін бейнені тамашалау бұрышын өзгерту арқылы дертпен күресуге мүмкіндік береді. Яғни адам көз алдындағы екі картинадан бір бейне шығарса, жоба сәтті жүзеге асқанын білдіреді. Құрастырушылардың пікірі бойынша осындай жаттығу көзді емдеудің дәстүрлі түрінен қарағанда өте тиімді, және бағасы жағынан арзан болып келеді. Oculus Rift көзілдірігімен қоса сатылатын қосымша $400 бағаланып отыр, және жүйені Leap Motion ым-ишара интерфейсімен жабдықтауға болады. Бұл жағдайда құрылғының тіпті функционалдығы кеңейіп, көзілдірік ыңғайлы бола түседі. Ал осылайша сыртыңыздан біреу бақылау орнатса қайтер едіңіз? Өйткені әлемдегі соңғы жаңалықтардан кейін бұл әбден мүмкін екеніне көз жеткіздік. Ақштың ұлттық қауіпсіздік агенттігі аясында тағы да шу. Бұл жолы ведомство компьютерлік желіде пайдаланушылар туралы мәліметті ұрлаумен айналысатыны әшкере болды. Эдвард Сноуден агенттіктің құпия жобасын дәлелдейтін құжаттарды ұсыну арқылы әлем назарын өзіне аудартты. Арнайы қызметтің жобасы Computer Network Exploitation деп аталады. Ол американдық тыңшылар үшін әлемнің компьютерлік желілеріне жол ашады. Және арнайы бағдарламаны орнатуға мүмкіндік береді. Нәтижесінде тек арнайы қызметке қажетті мәліметтер сүзгіден өтіп, күдік туғызған кез келген адам бақылауға алынады. Жоба былайша жұмыс істейді. Пайдаланушылардың компьютеріне белгісіз трояндар енгізіледі. Және қажетті уақытта оларды қашықтықтан басқаруға болады. Осы індеттің көмегімен ақштың ұлттық қауіпсіздікті сақтау қызметкерлері компьютерді басқаруды толығымен өз қолдарына алады. Бұл жағдай туралы пайдаланушы сәйкесінше ештеңе білмейді. Алғаш рет желідегі компьютерлер 2008 жылы шабуылға ұшыраған болатын. Бұл кезде 1000 адамнан тұратын хакерлер тобы нәтижелі жұмыс атқарғанын айту керек. Сноуден ұсынған құжатқа сенетін болсақ, өткен жылы агенттік 50,000 компьютерлік желінің үстінен бақылау орнатқан. Әрине, ведомство басшысы мәлімет беруден бас тартты. Оның айтуы бойынша кез келген ой ақштың ұлттық қауіпсіздігіне кері әсерін тигізуі мүмкін. Хабарымыздың соңында әдеттегідей ғаламтордан алынған қызықты бейнебаян. Пронет бағдарламасын тамашаладыңыздар. Сондай ақ әрбір шығарылым 24kz сайтында жарияланады. Онлайнда бірге болайық ағайын.